Ақтөбе қалашығы, Шу ауданы Ақсу ауылынан оңтүстік шығысқа қарай 3 шақырым жерде Ақсу өзенінің жағасында орналасқан. Өте үлкен аумақты алып жатқан Ақтөбе қаласы Орта Азиялық қалалар сияқты цитадель, Шахиристан және шаруашылық аймағынан тұрады. Қаланың сыртын ұзындығы 25 шақырымға дейін жететін 4 қатар ұзын қабырғалар қоршаған. Тарихи деректерде Шу мен Талас өңірінде ерте орта ғасырларда әйгілі Баласұғын, Суяб, Тараз атты 3 қала болған. Солардың ішінде Баласұғын қаласының орналасқан жері мен сипаттамалары жайлы орта ғасырлық авторлар Әл-Хорезми, Әл-Бируни, Әл-Мағдиси, Махмуд Қашқари және басқа да ғалымдардың еңбектерінде баяндалады. Зерттеу жұмыстарының нәтижесінде қаланың 6-13 ғасырлар аралығында өмір сүрген тарихы анықталып, қамал, мұнара, салтанат сарайы, қақпа, монша, шеберхана тағы да басқа құрылыс қалдықтары ашылған. Аталған жазба деректер мен ғылыми зерттеулерді сараптай келе, Ақтөбе қалашығы белгілі түрік ғалымы Жүсіп Баласұғынның кіндік қаны тамған Баласұғын қаласы болуы ықтимал деген тұжырымдамалар жасалған.